достар, қайырлы күн. Біз енді өзіміздің кезекті сапарымызға шықтық. Тағы да осы жолғы таңдаған бағытымыз біздің Таушық елді мекенінде орналасқан солтүстік Ақтау сілемдеріне жол тартып бара жатырмыз. Міне алдымыздағы солтүстік Ақтау сілемдері. Жол айырып тұрған сол қапы деп аталады. Бұл үлкен жыра, теңізге қарай шығатын 11 километр жол тікелей өтетін. Осы жарылымның сол жағында тұрған тау Қаушет деп аталса, бұл жағындағымыз Емді тау. Біздің негізгі бағытымыз осы созылып жатқан Емді тау айналасы көріп, осы жердегі тарихи ескерткіштермен таныстыру. Eдің ыбырайдың балқа диша, бұралған белің нәзік шіркін ай талға диша. Сексен қыз серуенге шықса дағы, ішінде шолпан жұлдыз, қарағым сен Ғадиша. Ай жеңген келіп отыр. Судың деңгейі біраз өскен екен.
бірінші бұндай емес пе? Жаңбыр суына байланысты ғой. Жаңбыр көп жауса, сәйкесінше өзенде толастайды. Жаңбыр аз жауса, суда аз болады. Осындай өзеннің арналарын қазақта қапы деп атайды. Бірнеше қапылар солтүстік және оңтүстік Ақтау тауларын жарып өтеді. Соның бірі міне Құмақ қапы деген. Осы сіздердің алдарыңыздағы. Бұл жерде өмірге қолайлы жерлердің бірі. Қазір алдарында Таңбалы тасқа жолығатын боламыз. Сол Таңбалы тастан кейін ары қарай ел басқан дейтін жер. Сосын Әжібаба, Қарамола дейтін әулиелерге соғып, ары қарай негізгі баратын нүктемізге жолға бағын алып отырмыз. Баратын жағымызды енді сырын аша берсек болатын шығар. Мақсат қойған жеріміз Қарақалпақ дейтін ежелгі қаланың орнын көру болып келеді. Соңғы жылдары шығып жатқан сенсациялық хабардың бірі сол Қарақалпақ қаласы әйгілі орта ғасырлық тарихи деректердегі Маңғышлақ деп аталатын қала болуы мүмкін деген жорамалы бар. Біз енді сол жорамалдың қаншалықты растыққа келетінін жеткізу үшін бара жатырмыз. Бір жағынан осы жылғы алғашқы, яғни 3-ші жыл қатарынан келе жатқан Сірне Пати кешімізді ұйымдастырайын деп жатырмыз. Алғашқы нүктеміз мына жыраның бойына қазір тұратын боламыз. Осы жырада таңбалылар бар. Сол таңбадан сіздер көрсететін боламыз. Қапсайына кірдік. Осы Қапсайының аузындағы ең бірінші сайдың өзі Таушықтағы жастардың ең жақсы көретін жерлерінің бірі. Ол жерде халық аузында Тұтағаш деп атайды. Көріп отырғаныңыздай сайлар. Бұл жердің бір ерекшелігі тек осы Тұтағашта емес, мына төбеде тұрған Таңбалы тасқа болып тұр. Және де Ақтау тауларының табиғи кеуектер дейді, қуыстар, соны күпі деп аталатын су қоймалары бар. Соны көрсеткіміз келіп отыр. Және де бұл жердің өзі тамаша, геологиялық тұрғыдан көріп отырсыңдар, міне шақпақ тастардың қабаттары шығып тұр. Көлеңкелі, сайлы, жалғыздар өсіп тұр. Жабайы қарақат, Тұтағаш, жалпы демалыс күндерін өткізуге ыңғайлы жақсы жер. Кіреберісінен 300-400 метр жерде орналасқан, өте ыңғайлы. Етегінде су ағып жатыр. Сондай бір әдемі жерлердің бірі. Ал енді жоғарыға мінейік, көрейік. Әзір нормальный ме еді? Жерде бір екі шаға ашады. Қарақат қайда жабайы? Жалғыз болма, жалғыз салып аламыз ба? Кет, бұлай көтерлейік. Жоғардан домалап түскен бір үлкен тас тұр. Сол ежелгі адамдарға да байқаған шығар осы тастың маңыздылығын. Осы адам отыратын ыңғайластырылған жеріне таңбалар қашалған екен. Енді көбі сол орта ғасырлық тайпалардың, әсіресе Оғыз руларының тайпаларының таңбалары. Міне көріп отырғаныңыз, міне мына тұрған Бума таңба, Бегделі руының таңбасы. Міне отырғышқа ұқсайтын бір таңба тұр. Біздің шөміш таңба дейді. Қазақта да кездеседі бұндай таңбалар. Және әдемі бірнеше белгісіз таңбалар да бар. Бір жағынан руникалық жазуға да келеді, бірақ
біздің ойымызша бұл таза таңбалы тас болу керек. Міне мына бір жоғарыда игдердің тайпасы көбіне оғыз тайпаларымен, яғни түркмендердің руларымен және аралас қазақтардікі бар. Көбіне міне оны мына шетте тұрған алтын руының таңбасы дәлелдейді. Яғни бұл жерде де бірнеше рулар келіп өз замандарында өмір сүргендігін көрсетеді. Яғни міне баяндардың руының міне бірнеше таңбалары тұр. Өте маңызды. Біз бұны шартты түрде қапының таңбалы тасы дейміз. Өте маңызды. Бұның арғы бетінде араби жазуы бар. Соны көрсеңіз де болады. Енді ол қай уақытта жазылғанын біз дәл топшылап айта алмаймыз. Бірақ суреттерін сол эпиграфистерге көрсетіп, араб тілінің мамандарына араби жазуларды зерттейтін, соған оқытатын боламыз. Бұл да енді көптеген жаңағы ашылмаған сырларын жариялауға көмектесетініне сөзсіз сенеміз. Осындай араби таңбалар бар. Ыңғайлы жер. Бұл жерде тұруында өзі босқа емес шығар. Себебі міне көрсеңіз, мына жерде табиғи су жиналатын су қоймалары бар. Бұны қазақ тілінде көпі деп атайды. Әрине өте қауіпті. Мүмкін қауғасы бар адамдар кезінде осындай жерлерге жаңбыр сулары, осы таусыз тау тастардан жылып айналып келген сулар осындай күпілерге жиналатын болған. Міне мынау табиғи күпі деген осы. Бұның ішіне адам түссе де шығу өте қиын, жіп болмаса. Орналасуының өзі іші жаңа құмыраның ішінде, яғни эллипсоид болғаннан кейін адам тіреліп ішінен шығуы екі талай. Көп адамдардың жаңа шөлін қандыруға көмектесетін болған. Қап сайының ішімен жүріп келе жатырмыз. Өзеннің жылғасы құрғап қалған. Өзеннің жылғасы жаз кезіндегі ыстықтың әсерінен сулар құрғайды. Негізі бұндай өзендерді жергілікті қазақтар аш-шағар дейді, яғни шығатын су керемет дәмді болғаннан кейін жылғалап ағатын бұлақтардың бойымен жүреді. Қазір бізде жол әзірше қолайлы. Қапы сайы біткенге дейін осындай жақсы жол болады деген үмітпен келе жатырмыз. Сәтін салғай. Мұны енді көріп отырғанымыз керемет табиғат. Бұндай табиғатты көру үшін тек шығып көру керек. Технология қанша дамығанмен де адам көзіндей сапа әзірше ойластырылмаған. Сондықтан да бұндай әсемдікті өз көзіңізбен көруіңіз керек деп ойлаймын. Ал аққан жылғалар міне өзеннің борлы ақтауларымыз, қамысты шөптер. Әрі қарай жол қызық тастайды. Сафари десе де болады бұндай қызық жерлерді. Қазір алдымызда көріп отырған мына ақ жартасты, қателеспесем ел басқан деп атау керек. Аңыз бойынша осы жартастың түбінде ел отырған дейді. Сол отырған ел бір күндерде жартас құлап, астында отырған ел сол таудың астында қалып қойған дейді. Содан бұл жерде ел басқан деп атап кеткен дейді. Табиғи тұрғыдан керемет жер. Міне геологтар үшін нағыз қазына. Жарылымдарды көріп отырсыздар. Каньон дейтін географиялық ерекшеліктері осы Маңғыстаудағы осындай сайлар арқылы солармен танысқанда ғана қандай нәрсе екенін толықтай жауап алуға болатын сияқты. Жартастар, өзеннің құрғаған өзеннің жылғалары. Осындай бір 10-11 километрдей жүреміз. Теңіз жақ бетке жол алатын боламыз. Жалпы мына тау жыныстарды қарап отырып, бір кездері Маңғыстау қарқынды тектоникалық қозғалыстардың әсерінде болғанын көруге болады. Қиын емес. Қарап шығыңыз, жарылымдар, судың, өзеннің геологиядағы рөлі күшті. Мына іздерден байқауыңыз қалады. Бұл жерде әрине тек су ғана шығарған ештеңесі жоқ. Бұл жерде бәрі бірлесіп, су, жер қозғалысы,
қарқын көтерілу деген сияқты түрлі процестер араласып қазіргі біз көріп отқан сайды жасады. Керемет жер. Міне жаңа әңгіме қозғаған ел басқан дейтін жерге келе жатырмыз. Қапсайында жағалауында қазір жасыл желектен кейін арқайым көрінетін болады. Үйінде тастарды көріп тұрғанда шығарсыздар. Осы үйінде тас тұрған жер ел басқан деп аталады. Соны айтып кеткен аңыз. Осы жерде жайлауға келген ел осы тастың астында қалып қойған деп айтамыз. Арда жарылымдар лезвін тіп тастағандай. Ақтау кемерлері дейді, жалпы қазақ тілінде осындай ашылып қалған жерлерді кемер деп атайды. Орыс тілінде бұндайларды дневные поверхностные открытие дейді, ашылымдар. Аппақ таулар, арадағы сызық болып тұрған шақпақ тастар немесе кремнийдің кен орындары. Нағыз осы бұрынғы зерттеулерімізде де айтып жүріп қой, адамзаттың Маңғыстауға алғашқы келуінің өзі осы кремний табиғи түрде қарудың шикізаты болып келген. Сондықтан да осы жерлерге келіп, адамзат алғашқы адамдардың бірі осы тастарды өндіріп, алдағы уақыттағы адамзаттың дамуына үлес қосқан болады. Сондықтан да Маңғыстаудың әлемдік тарихқа қосатын үлесі зор. Міне осы соның бір дәлелі ретінде. Қандай керемет жер. Шақпақ тастар. Міне осының барлықтары шақпақ тастар, табиғи шақпақ тас кен орны десе болады. Үлкен перспективалық аумақтардың бірі. Сонымен қапыда шығуға жақындап келе жатырмыз. Аяқталды, және ары қарай теңізге қарай таза шығамыз. Алдыңыздағы келесі нүктеміз Қошақ шығанағы. Тарихи орын, нағыз осы Маңғыстаудың тарихында тайға таңба басқандай орын алатын жерлердің бірі. Жақын жерде Сартас айлағы бар, немесе порты. Кезіндегі ірі теңіз порттары болған. Ол енді Бергеректегі тарих болса, дәл осы өтіп келе жатқан Қапы мен Қарақабақ жерлері одан арғы кездердегі уақыттарды алатын болады. Жалпы бұл жерлердің өздерінде де талай зерттеушілер, талай саяхатшылар жүрген деген үміттеміз. Себебі орта ғасырлық араб және парсы деректеріндегі Маңғышлақ қаласының орналасуы осы жерлерден жүргеніміз деген нағыз осы жерлер шығар деп түсінеміз. Себебі қазіргі жолдар сол ескі жолдардың жұрнағы ғана, ешқандай да бұл жерде жаңалық жоқ. Жаңа дегеніміз орыстар айтады ғой, жақсы ұмытылған ескі нәрсе деп. Сондықтан сол кісілердің жүрген жолдарынан
біздер де өтіп келе жатырмыз. Сондықтан да тарихтың жәдігерлеріне қол ұштарыңызды тигізіп, осылай қомсана рахаттанып қарап отырыңызды сұраймыз. Өткен жеріміз өте қызық. Жалпы Маңғыстау дейтін геологтар үшін таптырмас дүние. Барша қазақстандықтарға, әсіресе соның ішінде геологтарға айтарым, жер тарихын білгіңіз келсе Маңғыстауға келіп, осы жердің тау-тастарын көріңіздер. Бұл тек қана менің ғана сөзім емес, осы Маңғыстауды ашып, осы жердің көптеген табиғи байлықтарын әлемге паш еткен Андрус дейтін ғалым бір кездері осындай сөз айтқан болатын еді. Егер сіз әлемнің геологиясын көргіңіз келсе, міндетті түрде Маңғыстауға келуіңіз керек деп. Сондықтан да бұл кісілер дұрыс айтқан. Мына жерде қандай да бір табиғи құбылыстардың нәтижелерін көруге болады. Сондықтан да сулы жерлер біз үшін аз болса да салыстырмалы түрде әр тамшы, әр ылғал Маңғыстаудың жері үшін маңызы зор. Әсіресе осы табиғатта мекен ететін жануарлар үшін бұның маңызы зор. Экожүйе. Бұның барлықтарын не үшін таныстырамыз деген сұрақ туындап шығар. Бұның барлығы біздің туристік потенциалымызды көтеру үшін жасалынатын нәрселер. Яғни қандай дүниелер барлығы ұштасып жатыр. Тарих, ғылым, жақсы эмоциялар. Сондықтан да бұндай беріп тұрған нағыз байлықты көрсетпей, араламай, одан пайда таппаса, үлкен қателік шығар деп ойлаймыз. Сондықтан да осыны қазірден бастап қолға алып, жақсы қылып алсақ, Маңғыстау, әсіресе Қазақстан, еліміз үлкен жаңа танымал орталықтардың біріне айналатынына сөзсіз сенеміз. Аман сау Қапсайынан шықтық. Ендігі алдағы жолымыз Қошақ бұғаз арқылы өтетін болады. Мынау көріп отырғаныңыз тарихи Шытша құдығы. Біраз деректердегі осы Маңғыстаудағы тарихи оқиғалардың болған жері. Қасымызда тұрған Білім ата дейтін қорым, арғы жерде тұрған Қарамола дейтін әулие кісі, одан кейін Әжбаба дейтін жерге соғамыз, одан кейін өзіміздің Қарақауақ дейтін соңғы нүктемізге баратын боламыз. Мынау енді бұл жерде тарихи жерде Қараған деп атайтын болады. Сартас атақты айлағы дейді, пристань дейді, немесе порт дейді. Осы жерде орналасқан кезіндегі тарихи оқиғалардың барлығы осы жерде болған. Яғни Форт Новопетровск дейтін Александровский портымыз, немесе қазір білетін Форт Шевченко қаласы теңіз айлағы болмасқа дейін Сартас негізгі су айлағы болып келген жерлердің бірі. Яғни осы жерде теңіз сауда жолдары өткен, яғни тарихи түркмендермен осы жерде Маңғыстау қазақтарының арасында болған оқиғалардың барлығы осы жерде. Қазір әрине заман өзгерді, басында шыңырау құдықтарымыз тұр, бірақ технология дамыған сайын бұны қазіргі сораптармен сол электр қуаты арқылы жердің астынан тартып осы жердегі малдарды суарады екен. Ары қарай енді барайық.
шөгін тау жыныстар. Міне содағы бір көрсетіп кетер жәндіктеріміз міне мұхиттың астында өмір сүрген теңіз кірпілері дейді. Солардың қаңқалары. Іші босаған түрі, лай түрлері бар. Жоғарыда горизонттарда толып тұр. Міне біреу тұр, міне екеу. Сол қабаттар, яғни кірпілердің моласы десе де болады. Жан-жақтан қалдықтарын көріп отырсыңдар, теңіз кірпілері дейді. Немесе орыста морские ежи дейді ғой, сол осы қабаттар міне. Түрлі образецтер дейді, солар бар. Мысалға айта кетсек, міне жақсы сақталған түрі тұр екен, біреуі кірпілер. Қазір енді бұны кірпі деп айту өте қиын, бірақ мынау бас сияқты, мына жерлерде инелері болған өздері. Міне көрсеңіз, барлығы сол қалдықтар. Кішкентайлары бар. Қазір біздің қолымызда кирпі болмағаннан кейін тас болып қалған. Мына үлкенін алып көрші аржанда. Сындырып аламыз ау. Шүкір, балтаны алып шығу керек. Сындыра берейін сендер. Теңіз кірпілері деген осы жәндіктер кезінде бор заманында өмір сүрген жануарлар. Кірпіге ұқсамайды. Әрине қазір тас болып қалған. Міне ішкі мына жерде сынығынан көруіңізге болады. Ішін құм толтырған. Бір қаңқасын көресіз. Сосын және міне мына тікенек сияқты толып тұрғандар сол жаңа кірпінің келетін аузында мына тікендерінің тұрған жері, яғни мынау. Бір сөзбен айтқан кезде шашты тоқырбас қылып тастаған кезде қалатын іздері болады ғой. Сол сияқты болып тұр. Қазір әрине бұны кірпі деп айту бір сөзбен айтқанда оңай емес, бірақ егер тірі жан болған кезде бұның өзінің инелері бар, дөңгелек, кәдімгі теледидардан көріп жүрген мұхиттағы кірпілердің туыстары екенін байқауға болады. Үш ауыз дейтін жерге келіп тұрмыз. Үш ауыз Қошақ шығанағында орналасқан. Артымыздағы тау солына солтүстік Ақтау тауы, немесе Түйесу үш ауыз деп атайды. Бұл жерде тарихи жер. Ана жерде тұрған жеріміз Қарақабақ қалашығы. Бұл жерлерді қарап шықтық. Енді қазір шаршағаннан кейін әлі таңнан шыққалы тамақ жеген жоқ едік. Айтқандай өзіміздің сірнемізді дайындап жатырмыз. Осы тамақ піскен бойдан кірісіп, ары қарай тағы да тарихи жерлерге баратын боламыз. Машиналарымызда сәл-пәл ақаулық, себебі жол дейтін шын мәнінде экстремалды болды. Экстремалды дегенде бұл тіпті адам жүрмеген жолдар болатын еді. Сондықтан орналасқан шақпақ тастарға машинамыз тіреліп, кішкентай ақаулықтар болып қалды. Бірақ соған қарамастан көңіл-күйіміз жақсы. Бұның бәрі де сын. Сондықтан да ер адам айтқаннан кейін айту керек. Мынау көріп отқан жігіттер шаршап бойындағы ысыны басу үшін теңізге қарай кетті. Қошақ шығанағы көріп отқаныңыздай. Палатка тігеміз бе деп едік, жел қатты екен, бекерден бекер үш ауыз демейді ау деймін. Яғни ауыздардың шығатын жерлерде желдің күштілігі қатты, яғни турбулентный зона дейді ғой. Сондай жерге тап болып, қондырғымыз келген палаткамызды жел ұшырып, сондықтан палаткамызды алып қойып, былай күннің астында енді салқын жел болып ұрып тұрғаннан кейін, оның бізге қандай қатты қаупі жоқ болған соң, осындай неде істедік. Енді міне дәстүрлі сірне дейді қазақ халқындағы. Бірақ енді қазіргі капуста дейтіндер бергеректе шыққан нәрсе ғой, бірақ соған қарамастан жолда таза осылай қи мен оттың ысысына піскен тамақ әрқашанда дәмді болады. Оны әр қазақ біледі, сөзсіз. Сондықтан да астарың дәмді болсындар. Біздермен бірге болып осылай сірнелерге шығып тұруға болады. Енді күтеміз. Теңізге түсейік. Бізде тамағымызды жеп алдық. Енді бағыт Ақтау қаласына. Ана жолмен жүргеніміз дұрыс еді. Жолдың мана переністіні жолды көріп отырсыздар, өте нашар. Біз қателеспесек ұсақ кеткен тау болу керек. Жаңа жолымыз дұрыс еді негізі. Соған шығады. Анда келген таулар бар.
аяқталып келе жатыр. Біздер алғашқы нүктемізді Ақтау қаласынан бастадық. Таушық арқылы Қапсаймен солтүстік Ақтау ротасының Емді тауын бойын аралаған болатын едік. Соның таудың жыраларын, оның ішінде Қарақабақ дейтін сайды аралап шықтық. Бұл жол сапарымыз негізінде таза зерттеу емес, алдын ала білу, яғни барлау сатысы болып, сол жердің қандай ерекшеліктері бар екенін біліп алу. Себебі әр жерге үлкен жұмыс басталмас бұрын алдын ала барлау жұмыстары жүретін қай кезде де белгілі ғой. Осындай саты келдік, араладық. Жолдар өте күрделі, қиын екен, шақпақ тастар, машинамызда ақаулықтар болып қалды. Соған қарамастан енді жол жүріп келе жатырмыз. Өткендегі жауған жаңбырлар көптеген жолдардың бәрін шайып кеткен екен. Енді бұл табиғи нәрсе ғой. Соған енді жолдарымызды сыздық. Енді осы жаздың аяғына дейін тағы да бір келіп, енді мына қасымызда келе жатқан тұрған үлкен тау, сол Емді тау дейді. Осы таудың үстімен жүретін боламыз. Емді тау арқылы. Мына жерде сол Емді қорған дейді, бірнеше қорғандар бар екенін білетін едік. Сол астыңғы жолдарды көрдік. Астынан бұның үстіне мінетін жол тек бір-ақ жерде бар екен. Өте қиын. Келесі жолы енді біз таза сол таудың үстінде болып, үсті арқылы сол жердің сайларын, сол жерде орналасқан қорғандарды көрсететін боламыз. Кішкентай ғана сапарымыздың аяғында біздер азғантай ғана сірне патиеміз дейді ғой, сол ұйымдастырып, сол жерде теңіз жағаға түсіп демалдық. Кішкене осы жолы демалысқа көбірек мән бердік. Ендігі кезекте сіздерге нақ осы жердің сырларын көрсетіп, әлде де сіздер білмейтін жақтарын көрсетіп, сіздерге паш ететін боламыз. Сондықтан да бұл аяғы емес, жалғасы болады. Біздермен бірге ол әрқашанда біздердің осындай түсірген шағын бейне роликтерімізді тамашалап, бөлісіп отыруларыңызды сұраймыз. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, келесі түсірілімізге дейін қош аман саулықта жүздесейік деген ойлаймын. Рахмет. Алдағы жолымыз Қаламқас Ақтау тас жолы, ары қарай Ақтауға қарай жол жүреміз. Біздермен бірге болғандарыңызға рахмет.